Тал, уиллоу, саликс, ива. Тал түрлеріне байланысты өте алуан және әртүрлі болып келеді. Табиғатта 170 түрі бар. Олар аласа, жерге төселген бұталы, немесе биік, келбетті арудың жылаған кейпінде танымал. Биіктігі 10-15 метр, кейбір түрлері 40 метрге дейін жетеді. Тағы айтып кететін жайт, ағаштың тез өсуі, бірақ бұл мүмкін өсімдіктің аз өмір сүруінің бірден бір себебі. Түрлеріне байланысты 20-дан 50 жылға дейін өмір сүреді. Бірақ кейбір жағдайда ерекшелік ретінде одан да көп өмір сүретіндері де бар. Мысалға, Ресейдің Омбы қаласында сарапшылардың болжамы бойынша жасы 150 жылға дейін жеткен ақтал саликс альба өседі. Ал Қазақстанның Алматы облысында Алтын Емел мемлекеттік ұлттық табиғи паркінде жасы 700 жылға жеткен тал орналасқан. Бұл ағаш 1960 жылы геологиялық жұмыстар кезінде табылған. Тал жылы радон суы бар шатқалда орналасқан. Жергілікті тұрғындар бұл талды әулие ағашы ретінде санайды. Аңыз деректері бойынша 12 ғасырда Орта Азияға жорық кезінде осы ағаштың астында өз әскерімен Шыңғысхан демалған. Табиғатта ылғалды жерлерде, өзен су маңайларында жақсы өседі. Сондықтан да оның аты латын тілінен аударғанда сал жақын, лис суға деген мағына береді. Жапырақтары. Сопақтау келген ұзын жапырақтары бар. Түсі сұрғылт жасыл. Жас жапырағы ақшыл түсті, жаңа жарған гүл секілді көрінеді. Тал ағашының жерге түсетін жапырақтары тамыр белсенділігі, топырақ құрылымы мен гумусын жақсартады. Жапырағындағы ақуыздың құрамы 12-18% болғандықтан талдың жас шыбықтарына мал әуес болып келеді. Көктемде сырға секілді үлбіреген гүл жарады. Гүлінде аталық пен аналық қатар орналасатындықтан өзара тез будандасып көбейе береді. Сол себепті де ол өзен су маңайларында тез таралып, тоғайға айналады. Көгалдандыруда. Тал түрлерінің көгалдандыруда көбінесе бойы аласа, бұтақтары ирек жайыла өсетін жалғанбалы сұрыптары қолданылады. Көбейтілуі. Қалемшесі арқылы оңай көбейтіледі. Ал сұрыпталған жалғанбалы түрлерінің дайын көшетін сатып алған жөн. Күтімі. Кәдімгі тал ерекше күтімді қажет етпейді. Ал сұрыпталған жалғанбалы түрлерін өсіру қиындау. Жалғанбалы талдың төменгі бөлігінің бұтақтарын қырқып тастап отырмаса, әдемілігін жоғалтады. Қолданылуы. Ежелгі египеттіктер талдың діңінің қабығын суық тигенде және ыстықты қайтару үшін қолданған. Аспирин таблеткасындағы салицинді талдың діңінен тапқан. Ешкі талдан шыбығы жұмсақ болғандықтан иіп себеттер тоқиды. Таралуы. Қазақ жерінде бұтақтары жайылып, төмен қарай салбырап өсетін мәжнүн тал және бұтақты түрге жататын ешкі тал деген түрлері бізге жақсы таныс. Ал бұтақтары жоғары қарай иректеліп өсетін түрі максудана деп аталады.